Әртүрлілік, теңдік және қол жетімділік қазіргі қоғамның басымдықтары. Әлихан Бөкейхан университетінде осы тақырыпта 15-ші халықаралық білім алушылардың ғылыми тәжірибелік конференциясы өтті. Жастар қоғамдағы өзекті тақырыптарда қозғап, өз ара пікір алмасты. Жоғары оқу орындары мен колледждердің студенттері, магистранттар және докторанттар Бөкейхан университетіндегі конференцияда бас қосты. Атап айтсақ, олардың қатарында Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің, Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің, Новосібір мемлекеттік экономика және басқару университеті сияқты еліміздегі және шет елдердегі озық оқу орындарының студенттері бар. Жалпы 500-ге жуық адам қатысты. На сегодняшний день наш университет осознал. Бүгінгі таңда біздің университет қоғамда сұранысқа ие салаларды біледі. Осы бағыттардың әлеуметтік деңгейі ауқымды екенін түсіне отырып, біз барлығы оқуға тең мүмкіндік алуы керек деп санаймыз. Бұл бағыттарды айқын бағдар етіп алуымыз керек. Бұл біздің университеттің кеңейтілген бағдарламасы. Осы бағытты насихаттау, жастардың, студенттеріміздің прогрессивті идеяларын тыңдау аса маңызды. Конференцияның миссиясы жастар арасында осы мәселелерді талқылау үшін диалог алаңын құру. Шараның басты мақсаты студенттердің, магистранттар мен докторанттардың ғылыми зерттеулерінің нәтижелерін көпшілік назарына ұсыну және талқылау, жастардың ғылыми бастамаларын қолдап дамыту. Осы арқылы әр студенттің өзі таңдаған саласы мен мамандығына қызығушылығын арттырып, ғылымның дамуына серпін беру. Біздің университет ұжымына және де жалпы факультеттерімізге негізі алғысым шексіз, себебі осындай керемет іс-шараларды өткізу студенттер үшін өте маңызды, себебі бұл олардың жеке тұлға ретінде дамуына және жалпы ғылыми жұмыс кезіндегі негізгі талпыныстарын көрсетуге және де зерттеулер жүргізуге бірден бір септігін тигізетін шаралардың бірі деп ойлаймын. Конференцияның пленарлық отырысында заң ғылымдары, саяси, әлеуметтік, философиялық, педагогика, экономика, тарих, өзге де салалар бойынша секциялар жұмыс істеді. Студенттер түрлі тақырыпта зерттеу материалдарын әзірлеген. И тема моего доклада заключается в том, что менің баяндамамның тақырыбы виртуалды меншік. Бұл болашақта өте маңызды әлеуметтік элемент болады деп айталамын. Бірақ бұл салада криптовалюта саласындағы секілді дұрыс заңды ретте болмады. Заң аясында тәртіп болмағандықтан біздің елді бұл салаға кіру өте ыңғайлы болды. Кез келген адам емін-еркін осы бағытта жұмыс жасайтын болды. Олар ешқандай салық төлемеді, яғни салықтық реттеу болған жоқ. Пленарлық отырыста Әлихан Бөкейхан университетінің студенттері, магистранттар мен докторанттары, сондай-ақ шетелдік жоғары оқу орындарының студенттері баяндама жасады. Өзара пікір алмасып, тәжірибелерімен бөлісті. Бұл шара студенттердің ғылыми зерттеулерге қызығушылығын арттырады. Әр өңірдегі жастардың арасында достық, әріптестік қарым-қатынасты нығайтады. Рүстем Қайратұлы, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы.